Қайырлы күн 5-ші сынып оқушылары. Бүгінгі видеода Эксел оқулығының Students бүгін түсіндіріп беретін боламын. Яғни бізде 52-53 беттер. Видеоны көріп бастамас бұрын каналға тіркеліп аламыз. Ендеше сабақты бастаймыз. Бірінші жаттығу Exercise 1. Look at the job adverts. Яғни мына жердегі екі жұмыс түріне назар аударамыз. Біріншісі, яғни ол gardener, екіншісі cashier. A суретінде яғни what are the jobs? What qualities do you need to these jobs дейді. Cashier деген ол қандай болу керек? Яғни friendly болу керек, hard working болу керек, enthusiastic болу керек, and gardener деген ол fit, careful, and hard working болу керек. Келесі екінші жаттығу exercise 2. Look at the dialogue. Диалогты оқы дейді. Which of the jobs in the adverts is it about? Read through and check дейді. Яғни біз осы бұл жерде it's about advert A дейді. Яғни нені оқимыз? Бірінші диалогты оқимыз. Hello, welcome to our store. Please have a cut. Яғни біздің магазинге қош келдіңіз дейді. Thank you дейді, сәлем дейді. What's your full name? Сенің толық аты жөнің кім дейді. Lucy Stevens. Менің атым Lucy Stevens дейді. What do you do, Lucy? Сен, Lucy, немен айналысасың дейді. I'm at school. Мен мектептемін дейді. How old are you? Сен жасың нешеде? I'm 16. Мен 12-демін. What do you live? Where do you live? Сен қайда тұрасың? At 26 Dale Road. Dale Road көшесі 26-шы үйде тұрады екен. Келесі, what's your phone number? Сенің телефон номерің қандай дейді. Келесі 5-ші, what qualities do you have for this job? I'm friendly, hardworking, and enthusiastic. You have to work on Saturdays and Sundays. Сен сенбі, жексенбі күндері жұмыс істейсің. Is it okay? Жарай ма дейді. Yes, that's fine. Барлығы жақсы дейді. 6-ші, when can you start? Қашан бастайсың дейді. This Saturday, осы сенбіде дейді. Okay, come in at 9:30 in the morning. Таңертең 9:30-да кел дейді. Яғни бос орындарға үшінші жаттығуда қою керек. Read the dialogue екен, диалогты қайтадан оқы дейді. Одан кейін fill in the gaps with how, what, where, when. How дегеніміз қалай, what дегеніміз не, яғни оны 3 рет қолдана аламыз. Where деген қайда, when деген қашан екен. Яғни осы үшінші жаттығудағы сөздерді жазып шығамыз. Келесі 4-ші жаттығу exercise 4. Take rules and read the dialogue aloud in pairs. Яғни осы диалогты рөлге бөліп оқу керек. Бұл жерде жазатын тапсырма жоқ оқушылар. Келесі 5-ші exercise 5. Now look at the other job advert. Act out a dialogue for this job similar to the one in exercise 2. Яғни бұл жерде мен мысал ретінде бір диалогты жаздым. Welcome, hello, welcome to a lilac house. Lilac house'ға қош келдің дейді. Please have a seat. Отыр дейді. Thank you, рахмет. What's your full name? Сенің толық аты жөнің кім? Жәнібек Талаз. What do you do, Жәнібек? Сен немен айналысасың? Жәнібек дейді. I'm at school. Мен мектепте оқимын дейді. How old are you? I'm 16. Қаншадасың? Мен 16-тамын. Where do you live? Сен қайда тұрасың дейді. 23 Mountain View. What's your phone number? Телефон номерің қандай дейді. What qualities do you have for this job? I'm fit, careful, and hardworking. You have to work Saturdays. Is it okay? Сенің жұмыстарың сенбіде болады. Болады ма дейді. Yes, that's fine. Бәрі жақсы дейді. When you can start? Сен қашан бастайсың дейді. That Saturday. Осы this Saturday. Яғни осы сенбіде бастаймын дейді. Okay, coming at 8:30 in the morning. Яғни таңертең 8:30-да кел дейді. Яғни осы жаттығудың жауабын жазып аламыз оқушылар. Келесі 6-ші жаттығу exercise 6. Яғни бұл жаттығуда жауабын жазбаймыз, тек қана тыңдаймыз, қайталаймыз. Listen and repeat дейді. A дыбысының айтылуы екен. Мұнда name, age, same. A. Яғни келесінде M, Z, thanks. Осылай дыбысталады екен. Келесі 53-ші бет exercise 1. Look at the pictures and read the title. Суретке қарада оның тақырыбына мән бер дейді. Why do you think ants are amazing? Listen and read
the text to find out. Бұл жерде amazing ants дейді, яғни бұл жерде құмырсқалар жайында екен, иә? Ants live in a large community called a colony. There are thousands of ants in each colony. Яғни құмырсқалар колония, олар бірігіп колония болып өмір сүреді дейді. Бір колонияда 1000 құмырсқаға жуық болады дейді. They are very organized and have different jobs. Олар бірігіп әртүрлі жұмыстарды атқарады дейді. The queen ant деген ол құмырсқалар патшайымы ма қалай, солай дейді. Lives inside the nest and lays eggs. There can be one queen or many queens. The queen usually lives for a year or two, but the queens of some species can live for up to 30 years. Usually queen ants are much bigger than the other ants in the colony. The worker ants dig tunnels and find and collect food. Яғни worker ants деген жұмысшы құмырсқалар, олар тамақ іздеумен айналысады дейді. They are all female. They usually only live for new months. Most ants in the colony are worker ants. Some ant colonies also have soldier ants. They protect the colony, attack ants from other colonies, and carry heavy objects. Және қорғайтын құмырсқалар болады екен. Олар басқа колониядағы құмырсқалардан өзінің тобын қорғайды екен. They are also female and they live for a few months. They are bigger than worker ants and the drones. The drones are the only male ants. They have wings and they all fly away on warm days in summer to mate. They live for a few weeks or months. An ant cannot survive long on its own, but by working together in their colonies, they can live almost anywhere. Яғни бұл жерде бірінші жаттығуда shop assistant, gardener, waiter, cashier, shelf stacker in a supermarket, lifeguard, dishwasher дейді. Келесі. Екінші жаттығу exercise 2. Read again. 54. 53-ші бет жоқ онда. Оқушылар, мен қателесіп кетіппін. Мынау бізде 54-ші беттің жауаптары екен. Менің кітабымда почему-то 53-ші бет жоқ екен. Сол себепті 53-ші беттің жауаптарын просто осы жерден көшіре саламыз, оқушылар. Мен қателескеніме айып етпейсіңдер, иә? Бұл жерде 1, 2, 3, 4, 5-ші жаттығудың жауаптары. Яғни exercise 2. Бұл бізде 53-ші беттегі жаттығудың жауабы екен, иә? Осы жаттығуларды жазып аламыз, оқушылар. Келесі.